Бәрне сәлем. Менің есімім Айрис Абекен. Жасым 14-те, Нұрсұлтан қаласынанмын. Мен вокалмен 7 жасымнан бері айналысамын. Анам сіңілім екеумізді вокалға берді. Бастапқыда маған ұнамады. Тіпті үнемі жылайтынмын. Бірақ бір жылдай вокалға барғаннан кейін үйреніп кеттім. Менің дауысым бұл менің эмоциям. Ән арқылы ішімдегі сезімімді жеткіземін. Бір сөзбен айтқанда, музыка ол мен. Маған ән айтқанда тыңдағанда қатты ұнайды. Біздің отбасымызда 6 адам. Үлкен ағамнан басқа бәріміз өнер адамдарымыз десем де болады. Себебі інім билегенді жақсы көреді. Ал анам, әкем және әжем ән айтады. Менің Нал деген сіңілім бар. Ол да ән айтады. Сондай-ақ осы Қазақстан дауысы балалар жобасына қатысады. Мен өзім үшін де, сіңілім үшін де уайымдап жүрмін. Көрмей таңдау кезеңінде екеумізге де сәттілік тілеймін. Келесі кезеңге өтіп кетсек екен. Айриске өзіне сенімді бол деген келеді. Сен міндетті түрде келесі кезеңге өтесің. Мен өзіме сенімдімін. Нал қасында болғандықтан біздің арамыздағы ерекше байланысты қолдауды сеземін. Мен көрмей таңдау кезеңінен өтемін. Айристің дауысы мықты. Ол өзінің вокалдық шеберлігін көрсетеді. Ал қызым, мен саған сенемін. Сәлем. Сәлеметсіз бе? Айрис, көңіл күйің қалай? Көңіл күйім керемет. Қобалжу бар ма? Сахна алдында қобалжып тұрған жоқпын. Қандай жақсы. Айрис, сенің сахнаға шығар алдындағы өзіңе деген сенімділігің маған қатты ұнап тұр. Жақсылап әніңді орындап шық. Келістік қой. Көп рахмет. Сахнаға.